7 күн лимон суын ішкенде не болады? Бірінші күннен бастап-ақ денеңіздегі калория кете бастайды. Осы сусынмен денедегі артық салмақпен оп-оңай құтылып, салмақты бір қалыпты ұстап тұруға болады. Екінші күні лимон суы денеңізден токсиндерді шығара бастайды. Теріңіз бұрынғыдан да жақсарып, бетіңіз табиғи жылтырай бастайды. Ал үшінші күні лимон құрамында кездесетін С дәрумені иммунитетіңізді арттырып, сіздің ағзаңызды түрлі вирустар мен аурулардан қорғайды. Төртінші күні лимон суы сіздің ас қорытуыңызды дұрыстап, ағзаңызға тамақтың жақсы сіңірілуіне көмектеседі. Бесінші күні лимон суы қан қысымыңызды түсіреді. Алтыншы күні лимон суы сіздің буындарыңызға айтарлықтай пайдасын тигізіп, әртүрлі буын ауруларының алдын алады. Жетінші күні лимон суы мидың жұмысын жақсартып, энергияңызды арттырады. Осылай лимон суын бір апта бойы ішсеңіз, лимон суы сіздің ағзаңызды тазалап, теріңізді жақсартып, ас қорытуыңызды дұрыстайды. Жалпы, лимон суын күнделікті ішіп отыруды әдетке айландырған дұрыс. Ақпарат сіздерге пайдалы болса, лайк басып, подписаться батырмасын басып, каналға тіркеліп, видеоның ссылкасын достарыңызға таратыңыздар.